Бөкей Ордасы ауданының Мұхаммед Салық Бабажанов атындағы орта мектебінде IT-сыныбы ашылды. Бұл Нұр Отан партиясының жобасы. Биылғы оқу жылында бұл сыныпта 274 бала білім алатын болады. Биыл Нұр Отан партиясының жобасы аясында облыста 15 IT-сынып ашылған болатын. Соның бірі Шалғайдағы Бөкей Ордасы ауданында жұмыс істей бастады. Сыныпты жабдықтауға 3,9 миллион теңге жұмсалған, 11 компьютер мен 3-ті баспа құрылғы салынған. Мектебімізде IT сыныбы 2-9 сыныптардың аралығындағы 274 оқушыны қамтимыз. Бұл мектебіміздің барлық оқушы санының 77% құрайды. IT комитетімізде біздің енді ең біріншіден 3 бағытта білім береміз. Бұларымыз бізде Scratch бағдарлама программасы, робототехника және 3D модельдеу. IT сыныпта сабақ беретін мұғалімдер тамыз айында Орал қаласында STEM Академия компаниясының бағдарламалары негізінде біліктілігін арттырып келді. Бүгінде олар балғындарға жан-жақты тәлім беруде. Қазірдің өзінде оқушылар Sketch бағдарламасы арқылы компьютерлік ойындарды құрастыруды бастап, робот техникасын қыр-сырын меңгеруде. Біздер сол ашылуына өте қуаныштымыз. Біздер мына сыныпқа өзіміздің сыныптастарымызбен және де қалған балалармен бірге келеміз де үйренеміз бүткіл нәрселерді. Ауданда интернеттің жылдамдығы өте төмен. Аудан әкімінің айтуынша, өзекті мәселе алдағы жылы шешімін таппақ. Жоспар бойынша 2019 жылы Сайқын ауылына цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында оптикалық талшықты байланыс желісін тарту көзделіп отыр. Рауан Дәлі, Ернар Шакен, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.